18 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабардары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш. Хәзер болашақ темалар хақында қысқаша. Қазанда қызыл автобуслар қатынасында қабат авария. Салонда 72 кіші болған. Мен оны ойламадым, екінші тапқыр тұтар деп. Неше кіші зиян көрген һәм авария себебі нәрседе? Гүзел Әлима репортажында. Кунаклар көбірек келсін үшін. Көріп, менде мотор екен, көріп, кіші өзір келерге, тілерге тұрсын үшін. Республикаға келуші туристлар санын арттыру үшін тағын нелер үшіленешек. Бұл хақта Гүлна Сайфетдинова. Кімнің ұрлығы яқшырақ? Бұл конкурс сайыштырла біздің бюджетні учрежденияларына қызық сондыру үшін. Орша районында нарат ұрлықларын ешек әзірлейлер. Айгүл Бәдрединова көріп қайтты. КамАЗ мастер жиңулер традициясын дауам ете, спортшыларыбызна Дакардаға жиңуы білен президент Рустам Минниханов құтлады. Тәбриклеу телеграммасы КамАЗ зауыда директоры Сергей Кагогин, команда жетекшісі Владимир Чагин хәм узышчыларға юллана. КамАЗларының спорттағы ұсталығына, юк машиналарының техник әзірлігі ескеткеш яқшы болуына сұқланам. Шынысы қуанышлы КамАЗ мастерға неге салушыларының тиндешсіз тәжірибесі хәм жиңу традициялары яш буынға да тапшырыла. КамАЗлар шулай давам етегіз дейлі құтлауда. Ертегі командабыз шоллыға қойта. Бүгін Қазанда салонында 72 пассажир болған 2 автобус бәрілші авария ин қойнар ертенгі сағатта Ямашу фурамында бұла қолық ішке ошыққанды. 5 кішіні хостаханеге зоталарыны үшін пассажир тошушы автобуслар олдын ортын қорамы шабасын бір-бірсін қуалап ұзушыларының сәбәбі нейді. Авария нішкеліклері қоқында қабаршивіз Гүзәл Әлімова. Қол маршруты баш болды? 60 маршрут. Ертенгі 8-ші арты салон толы пассажирлар 2 автобус Қазан арена тоқталышында берілші. 60-ші маршруттағына да 60 кіші бола, екіншісінде 12. Авария орында 24 құтқарушы ішлі шофер айтуынша, оны олда барушы автобус бұтай, шынке қозғалып кеткеш қабат тоқтады дей. Мен оны ойламадым, екінші тапқыр тоқтар деп. Ол остановкадан кетіп, екінші тапқыр тоқтады. Шул уақытта мені тормозға басып, юзым, ну, гололед, шудыртып кетті. Хауа тұрышы хәм юлдағы хәлләр рөл артында барушылардан бүгін тағында иқтибарлылық тәләп ете. Автобус берілішкен орыннан бірнеше метрғына шеттерек тағын бір авария. Бұл юлы жеңіл машиналар юл бөліше алмаған. Екі шырақта да хәлекетлерінің сәбәбі ұқшаш. Инспекторлар айтуынан қорағанда әлігі авария дистанция соқламау нәтижесінде келіп шыққан болырған мүмкін. Автобустар бетіні қошыға белгілі хауа тұрышы да иғынты ясамай қалмағандыр, шынке юлларда бұзлауық. Тегермес шуып бара, башқа шоферлар да шулай дейді. 20 тонн невозможно остановить. Тоқтатып болмай, 20 тонналы бейт. Тоқталышқа жетерек тормызға болсаң әлі 50 метр шуып бара. Әр тоқталышта шынды қал. Авариядан соң 5 кішіні 7-ші шәһәр хостаханасына зоталар. Ушыбы конечности. Берілген орындар бик көп, жилке, аяқ, қоллар, баш, көкрек шитлігі. Барысының да хәлләре қанағатләндірлік. Тұрмышларына қорқыныш янамай, үйлеріне жібердік. Шулук Ямашев проспекта автобус ут бағанасына барып кіре. Бұл мұннан 4 ел ілік Гаврилов тұқталышында болған қытышқыш авария. Иш кішінің ғымыры зілі. Қызыл автобуслар қатнашында юл халекетлері Қазанда қазір атна сайын дейерлік. Расскажите, как произошло? Әлі декабір ақырындағына 33-ші маршрут бағанаға барып кіріп, 15 кіші зиян көрді. Әкеше 84 яшлік пенсионер әбіне светофорының яшыл түсіне шығып барғанда автобус бәрі. Мен ұзған ел өзімді аварияға ләктім. 2 шофер пассажирлар үшін талашып, юл халекетіне шырадылар. Алар план өтерге тұрышалар шуңа күре шабалар. Автобус ертушілерінің қойбірлері план өтерге хәм ашығырға тұры келуін ешірмей. Күндешілер бітін жерде бар енді ол, ашыға бізді. Менің міне план күніне 9150 сум топшырға керек, түрлі шабыла, ауырлық білен де жиябыз. Мен ашық, мен навигация бар бет, барысы да көріне неше минут тоқтап тұрға, барысы да язылған. Табыш артынан қоу белгілі статистикада да шағыла. Узған ел республикада автобус ертушілер ғайыбы білен 159 авария бола. Бұл UHD сонлары. 20 кішінің ғымыры зілі, 240-лап пассажир түрлі тән жарақатлары алған. Юл халекетлерінің көбісі Қазанда тіркелген. Әлігі ісі узыш хәм қуыш дәвам ете. Гүзәл Әлімова, Марат Зайдуллин, Андрей Сентальцев, Яңа ғасыр каналы.
Йоллардағы тездіктіні текшерге роботлар ердәм етешек. Тотарастан инспекторлары шунды жайланма урнаштырылған автомобилінің сынап қоры робот деп аталушы жайланма, юл қағидаларын бұзған ұшырақларын енді қаракет ету барышында ұқашықлы ала. Әлге система Лада Ларгусқа урнаштырылған юл қаракеті именлігі дәулет инспекциясында хабар етілерінше, әлге аны стационар режимдағын асынайлар. Главной особенностью системы является возможность измерения скорости не только стационарным. Лада Ларгус машинасында орнаштырылған роботлар радар системасының өзіншелігі шунда ол тезлікні стационар рауыштығына түгілі мобиль режимда да белгілей ола. Мұндан тыш система бір юлы 6 паласаны контрольді тұтарға сәлетлі. Орыс соны бүкілерден хәм машина түтінінден құтқармақшылары өз ішінден М5 федерал трассасын оздырушы бестеде бүгін тәулік әйләнесі автомобилдер тошқыны зор юк машиналары да тұрап пункт ішінден өте. Қиын хәлден шығырға әйләнгіш юл ердәм итерге тиеш. Ол қойшан әзір болашы хәм район халқын нендей табиғат бәлесінден де құтқаралы. Руслан Хұснудинов дауам ете. Урысуда машиналар ташқыны күндіз де түнлі де өзілмей бістәшінен М5 федерал трассасы өте. Иртек іш бөкілер машина түтіні жәйін тузан Урысуда ешәушілер шыннан интіге. Яңа юл ісі қиын хәлден шығарға болышырға тиеш. Жәй хәм яз хәтті тузан да түшмей ешек. Женіл машиналар үшін де оңайлы болар деп ойлайым. Темір жол сатында да тұрырға тұры келмей ешек. Яңа юлының кенгілігі 6 метр, ұзынлығы 3 километрға яқын. Аны түзу республика бюджетіна 180 миллион сумға түшешек. Қазіргі вақытта қаты үстілікні түшеу бара. Ішлерінің 4-тен бірі енді башқарылған. Ішлер алып барыла 2 смені, круглосуточны, ялсыз. Техника барсыда өзіміздікі, но жетмеген әйберлерге 15 единица техника ішлі біздің бұл объектта. Постоянно біздің нелеріні тексеріп тұралар. Чтобы бүтін ішлер норматив белән эшләнсен өчен. Яңа юл урысу халкын язгы су басулардан да сакларга тиеш, улдан бер ролен дә үтәячәк. Ярымнан чыккан вакытта, чтобы су поселокка зыян китермәсен өчен тоже шундый защитные устройствалары бар инданың. Берничә урында торбалары бар, су үткәрә торган яватырган ұшылықлары белән. Яңа юл ел азағында ашылырға тиеш түзілеш ішләрі ноябр азағында түгәлләу планлаштырылған. Юхтазы районнан Руслан Хұсындинов, Фуад Гайсин, Булат Шафиғуллин, Яңа ғасыр каналы. Тотарстанда санитар-эпидемиологик халя тутырықлы грипп, ОРВИ, ЦИКИ, патиты білян ауру шырақлары бик көп. Грипптан прививка ясату рекордлы 41%-қа жеткен. Бүгін Роспотребнадзор узған елгі нәтиже ясады көзетчілік органлары текшірулеріне кеметкен, әмі халықтан шикаятлар ортан. Олар тұрақ юртларының біріншіл қотларында орнашқан объектлардан зорлана. Қозан, Петреш, хәм Лайыш районларында қолданушылар хукуқы еш бұзыла. Халықна күн көріш техниканы ремонтлағанда алдылар. Ялған медицина өзекләре өз қызметлерін күшіліп тоға таксиға зор көп. Аларының үшін күйлерге федерал закон мүмкіндік бермеді. Сұңғы орада елған сүт продуктлары соту кемеген, әмі әлі де кіші сәрмәтлігіне традицион болмаған ризықлар, кремнар хәм жилек жимыш қорқыныш тудыра. Ел лагерлеріне да сұраулары бік көп. Лайыш районындағы қойбір лагерлеріне бұйыл рұқсат ола алмауы бар. Республиканың 21 тұрақ пунктында су сифаты яқшырған. Роспотребнадзоры білгіштері конфедерациялар кубогы уақытында лайықлы сынау ұзды. Ағулану шырақлары болмады. В этом году это касается... Май айынан ял лагерлары ішін башыялар. Бұйылдан Роспотребнадзор рұқсаты білен іштейшек. Республикада лагерларыны түзіклендіру үшін 200 миллион сом ақша бөліне. Шартлар тудыру мұхим. Бауларыны туқландыру бойынша қызыл зонаға ләкен районларға келесі оқу елына жетірсіздіктеріні түзетірге керек. Бізге ошқынып келелері, ұзған ел Тотарастанда болып кеткен туристлар саны 3 миллионлық шекіне ұзған. Гәрше 5 ел өлі Қазан Кремлінінен қола башқа ел ұрынлары турында ешітуші де болмай. Бүгін Тотарастан туризм үсеші бойынша Росияның ең яқшы 10 түбәге есімілігінде тұран. Республикана универсиады дүнияға тонатта туристларына жәліп етері үшін тағын нендей шаралар қолданып боласың. Бұл хақта туризм бойынша дәулет комитеті отырышында фикер алыштылар. Андай алымларыны қазір Гүлнәс Сайфетдинова біле. Мен қолда виртуаль шын барлық көзілігі. Татарстанның интонылған орынларын шушы көзілікні кейіп қара бола. Ол туристлар үшін мақсус ясалған әліге бірнеше дәнедегіне. Шетелерге барғанда Татарстанны танытыр үшін кейіртіп, шулай етіп, көріп, ненде мотор екен көріп, кіші өздері кейлерге тілеге тұсын үшін. Fish and chips или... Или Кустыбы. Вестминстер Эбби. Или Кулшариф.
Арсенал или Рубин. Йокташыбыз тонылган корреспондент Тимур Сиражиев һәм Қозан шәһәре башқарма комитеты җитәкчесе урынбасары Евгения Лодвигова Қозан белән Лондонны чагыштыра видеоны Инстаграмга куйганнар. Туристларны җәлеп итүдә чыннан да интернет яхшы алым. Аның аша 50 миллион кеше Татарстан белән танышкан. Социаль челтәрләрдә, халыкара күргәзмәләрдә сөйлиләр. Татарстан чит ил туроператорларының каталогына кертелгән. Булар нәтиҗә бирә. Узган ел Татарстанга 3 миллион турист килгән. Республикага килүче туристның портреты да билгеле. Яшьләр 2-3 көнгә, өлкәннәр атна 10 көнгә туктала. Күбесе поезд юлын сайлый, ә узган ел республикага үз машинасында килүчеләр арткан. Кунакка килүче ир-атлар хатын-кызларга караганда күбрәк акча туздыра. Килүчеләрнең 60% акчасын яңа тәсирләргә алыштырырга әзер. Шуңа да тәкъдим ителгән продуктны төрләндерү кирәк. Туристлар үзләре нәрсә сорый? Турист отмечает. Туристлар төрле матчларны күзәтер өчен фан-зоналар булдыру, маршрут, тукталышлар буенча мәгълүмати ярдәм күбрәк булсын, айрыша инглиз телендә диләр. Чит телдә аралашу сыйфатын арттыру кирәклеген әйтәләр. Зур чаралар оештырганда кунаклар саны бермә-бер арта, туризм тармагында күрсәтелгән хезмәтләр күләме 12 миллион сумны узган, ә алардан республика бюджетына күчерелгән салым 733 миллион сум. Конфедерациялар кубогы вакытында башкалага 160 мең турист килгән. На сегодняшний день на туристическом рынке Татарстана насчитывается большое количество предложений для туристов. Бездә туристик базарында тәкъдимнәр күп, тик күбесе мәдәни күңел ачу чараларына кайтып кала исемнәре генә үзгә. Бу елда турларның күбесе актив ял, җирле халык тәҗрибәсен өйрәнү, табигать шартлары белән бәйле булырга тиеш. Алда дөнья чемпионаты хезмәт күрсәтү югары дәрәҗәдә булырга тиеш. Кунакхана, ресторан, музей, куркынычсызлык хезмәте быел 5000 кеше өстәмә әзерлек узачак. Объекты туризма должны быть доступными и удобными для туристов. Это касается транспортных узлов, музеев, гостиниц, ресторанов. Необходима информация об объектах на иностранных языках, персонал со знанием иностранных языков и соответствующим уровнем обслуживания иностранных гостей. Россиядә ял итү мөмкинлеге барлыгын үзебездә дә чит илдә дә күрсәтергә кирәк. Бу барлык төбәкләр алдына ил президенты куйган бурыч. Постоянно повышать уровень сервиса, предлагаемого туристам. И для этого продолжать сертификацию и стандартизацию объектов туриндустрии в соответствии с мировыми требованиями. Әлеге төп күрсәткечләрдән республикада булып киткән туристларның 94% ялдан канәгать калган. Моны комитет уздырган сораштыру нәтиҗәсе дәлилли. Гөлнәс Сәйфетдинова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Россия Үзәк сайлау комиссиясе мәгълүмәте 22 гыйнвардагы утырышта комиссия ил президенты вазифасына дәгъва кылган Владимир Путинның 154 ышанычлы вәкилен теркәде. Алар арасында Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шаймиев та бар. Моңарчы Татарстаннан бу исемлеккә Владимир Чагин, Тимур Халиков, Гөлзада Руденко, Анна Захматова, Тимур Кадыров кергән иде. Хәзер Владимир Путинның 413 ышанычлы вәкиле бар. Бу көнне үк Үзәк комиссия Владимир Жириновскийның 55 ышанычлы зотын раслады. Хәзер алар 443 кеше. Бу утырышта КПРФның 4 вәкаләтле вәкиле теркәлде. Территориаль һәм участок сайлау комиссияләренең адресларын хәзер махсус картадан эзләп табарга мөмкин. Россия Үзәк сайлау комиссиясе аларның урнашу урынын күрсәтүче интерактив карта булдырды. Аларны кайда урнашуын махсус флажок күрсәтә, анда комиссияның телефон номеры һәм төгәл адресы да язылган. Сайтның адресын сез экраннарда күрәсез. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз алдагы минутларда. Бу конкурс оештырыла безнең бюджетны учреждениеларны кызыксындыру өчен. Орша районында нарат ырлыкларын ишек әзерлиләр. Айгел Бәдретдинова күреп кайтты. Татарстанның иң гүзәл кызлары нинди мөһим ярышка әзерләнә? Җиңүчеләрне нинди сюрпризлар көтә? Руслан Сүндәнов. Рустам Миниханов эшлекле сәфәр белән Швейцариядә, ул Давоста бөтен дөнья икътисади форумда катнаша, сәнәгать, хакимият институтлары һәм инновацияләрнең цифрлы икътисадка йогынтысы хакында фикер алышалар. Сәфәрдә аны фотоларына Рустам Миниханов Инстаграмга да куйды. Быел форум 4 көн дәвам итәчәк. Дөньядагы глобаль проблемаларны 60 ил һәм хөкүмәт башлыклары, йөзләгән предприятие җитәкчеләре, банкирлар һәм галимнәр уртага салып сөйләшәчәк. Икътисади сораулардан кала, социаль һәм гуманитар кризис, экологик мәсьәләләр дә күтәрелә.
Татарстан Дәүләт Советы рәисе Японияда Фәрит Мөхәммәтшин Россиянең Федерация Советы делегациясе составында Токио, Саппоро һәм Хадодате шәһәрендә була. Эшлекле сәфәрнең максаты Россия белән Япония арасында парламентара мөнәсәбәтләрне ныгыту. Уртак совет утырышында да катнашалары быел бездә Япония, аларда Россия елы үтәчәк. Аны Мәскәүдә май аенда тантаналы рәвештә ачарга җыйналар. Бу уңайдан Татарстанда да Япония курчаклары дигән күргәзмә оештырылды. Россия делегациясенең сәфәре шимбәгә кадәр дәвам итәчәк. Татарстанның инвестицион венчур фонды инновацияләр җәлеп итү буенча Россиядә беренче урында. Бүген бу хакта хөкүмәт йортында хәбәр иттеләр. Биредә премьер-министр Алексей Писошин катнашында фәнни-техник өлкәдә кеше предприятиеләргә венчур инвестицияләр юнәлтүче фондның попечительләр советы утырышы узды. Бу проектлар шактый гына табыш китерә, шул исәптән Татарстан бюджеты салымнардан 180 миллион сум белән тулылана. Моннан тыш өстәмә эш урыннарда дигән сүз. Бу ил күләмендә шактый зур күрсәткеч ди венчур фонды җитәкчелеге. Компанияларга инвестицияләр ясап, аларны дөрестән дә менә халыкара масштабка үстереп була торган бу шундый бик яхшы күрсәткеч дип әйтеп китәсем килә. Үз йортында Утрауда кебек Казанның Мусин урамындагы 7-нче йортта яшәүчеләр шундый хәлдә кала, аларның ишек алды юк. Ишектән чыгуга юлга эләгәләр, тәрәзә каршында исә трансформатор будкалары. Заңлау кагазлары буенча халыкка тиешле булганын да тартып алганнар. Подъезддан чыгуга машина юлы башланучы йортта яшәүнең кыенлыгы хакында Гөлназ Сәфетдинова. Йорттан чыгасың, юлга басасың. Мусин урамында яшәүчеләр машина агымы белән шулай күзгә күз очраша. Аларның ишек алды юк диярлек. Узган ел ахырында без межалау планын эшләттек. Йорт территориясын тәгаенләргә теләдек. Машина йөри торган гомуми кулланыштагы юл безнең территория булып чыкты. Ишек алдының күп өлешен юл тартып алган булып чыга, тагын бер өлешен трансформатор станцияләре каплый, ә икенче яктан сокаллы төзелеш аякчала. 2004 года это недострой. 2004 елдан бирле бу төзелеш шул хәлдә тора. Бер нәрсә төзелми, эш бармый, чисталы турында әйтәсе дә юк. Азга канагать булып яшәргә туры килә. Машина кую урыны ун транспортка исәпләнгән буш тормавы гаҗәп түгел. Каждый вечер после работы һәр кич саен газапланабыз, урын таба алмыйбыз. 2012 елда халык зарын мэриядә иштәләр, ишек алды булмаса да балалар мәйданчыгын ясарлар дип өметләнә йортта яшәүчеләр. Ул чакта аны трансформатор будкалары арасына тезеп куялар. Без монда төзелеш башлангачтан хатлар яза башлаган идек. Алар бу площадканы балалар өчен сезгә без нигә бирә алмыйбыз. Шунларга балаларның площадкасы 100 метр юлдан нигә булырга тиеш дип әйттеләр. Ишек алдына керү юлына шлагбаум куярга кирәк. Халык фикере шундый, хакимият бу мөмкин ди, әмма кая ничек куйылырга тиешлеген искәртә. Күп фатирлы йортларның җир участокларында шлагбаумны бары тик парковкага яраклаштырылып, үтәли узып булмаган мәйданнарда гына куярга була. Ягъни машина кую урынын гына киртәләп алып була, ә Мусин урамында яшәүчеләр бу адымга бара алмый. Парковкага болай да кереп булмый бит. Гөлназ Сәйфетдинова, Рамил Шайдуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Казан Арксинтезы җәмгыятенә керүче эшчеләр хәзер заманча җайланмалар ашауза бу заводның куркынычсызлыгын арттырырга ярдәм итәчәк. Яңа җайланмалар ярдәмендә тиз арада кешенең шәхесен ачыкларга мөмкин. Күзәтү камералары хәтта Алкатастыр да бар. Объект 9 ай эчендә җыела, иркен мәйданга 6 яңа турникет куелган. Моңарчы алар 4 көнә була. Моннан көн саен 8 меңнән артык кеше узган. Завод стратегик объект санала, шуңа күрә территориягә кергән һәркем турында төгәл мәгълүмат булырга тиеш. Быел элеккеге җайланмаларны да төзек өйрәндермәкче булалар. Эшчеләрнең һәм килгән кунакларның шәхси әйберләрен саклау өчен камералар урнаштырыла. Бер ел эчендә төзделәр. Мисал, яңа проходныйны бик уңайлы. Бүгенге көн таләпләренә туры килә. Бик шайлы дип уйлыйм. Эш вакыты беткәндә бөтен кеше бер җирдә җыела иделәр. Хәзер әзрәк керүгә дә чыгуга отдельный проходныйлар булды. Татарстан урманнарында агач орлыклары җыя башладылар. Урман хуҗалыкларында иң сыйфатлы орлык җитештерүчеләр арасында конкурс игълан ителгән. Бу эшне тизләтү һәм читтән кертелүче үсентеләрне үзебезнеке белән алыштыру өчен эшләнә. Хәзер Норат, Чыршы күркәләрен җыялар. Эш Арча районында да гөрли, моны Айгел Бәдретдинова да күреп кайтты. Һәрбер бункерга бушатыла. Чиста, ире шишкалар. Арча урман хуҗалыгында эш механикалаштырылган шәхси хуҗалыклар мәктәп балалары җыйган күркәләр биредә кат-кат чистартыла. 20-30 градус җылыда киптерелгәч, табигый материал 2 камералы мишкә юл ала.
бір пеште 2000 шушынды барабан орнаштырылған, оларға күркәлер тұтырыла. Мында бек ісі температура 30-дан алып 50-ге қадар көтәрілі қәм юғары температура ердемінде күркәлер нәшушынды рәуіште ошылалар, олардан ұрлықлар қыйла, ләкен олар әлі қонатлы бұла. Қонатларынан ұрлықларыны мақсус жиғас ойыра, әмі ең мұхимы қол жылысы. Әзір продукт мінеш ұшынды зұр шүшелерге солынам. Жетіштіргенде қолдық шықмай ошылған күркелерінің ішке яғып баралар. Олар қолдықларыны да юғ ете, әлі ошылмаған күркелерге де жылы бере. 11 тонны шешке салып қойды. Мұндан ғымымен біз 100-110 килограмм ұрлық алырбыз деп, нарат ұрлық алырбыз деп тұрамыз. Битомникларға шешерге 40-50 киласы кете. Әлбетте біз тарапқа тапшырамыз. Ұрлық сыйфаты бойынша Орша районы бірінші үшілікті. Әбу үсінтілері де, оғашлары да сыйфатлы деген сөз. Бұл конкурс сыйыштырла біздің бюджетні учрежденияларыны қызық сондыру үшін, біздің страховый фондына туплар үшін, хәм яқшы пасаж материал үстір үшін. Конкурс бүтін республика көлемінде бара, ол 20 декабрьге қадар дәвам етешек. Иң сыйфатлы ұрлық жетіштіруші қожалықлар мақсус техника һәм машина білән бүләкләнешек. Орша районынан Айгүл Бәдрединова, Азат Самигуллин, Яңа ғасыр каналы. Бүгін Татарстанның иң шебер қызлары тонылған модельер Вячеслав Зайцев коллекциясындағы көлмәкләрне киіп қорады. Көлмәкнең қойсы гүзәлкәйге ничек килешкәне модельер үзе дә күзәтеп тора. Бүтін дөньяға билгеле шәхес көннең беренче яртысында Париждан туры Қазанға килде. Иртәгә Вячеслав Зайцев Мисс Татарстан 2018 конкурсының финалын тамаша кылачак. Тулырак Руслан Хусынудинов. Мына ул Татарстанның иң шебер һәм бәхетле 30 кызлар Мисс Татарстан конкурсының финалына килеп җиткән. Бик зур әзірлік өттік. Хәм финалға, финал алдынан біз бірнеше этаплар ұстық. Конкуренция деп әйті болмай, шынке біз барып задуслар. Я участвую в конкурсе второй раз. Мен бұл зұр шарада екінші тапқыр қатнашам, шуңада эмоциялар тошып тұра. Бүгін тағын бір бәхетлі мезгіл, алар бүтін дүнияға танылған модельер Вячеслав Зайцевтің өзі білән ұшырашты. Модельер хәр вақыттағы ша зауқлы етіп моды бойынша киінген. Қызларға өз коллекциясында киімлері тәқдим еткенше башталарының бой ұзынлығы білән қызықсына. 78. Бой ұзынлығы білән қызықсыны юққа түгіл, Зайцевқа өз коллекциясындағы көлмәклерінің қызларының хәр бірсіне алдан сайлап қоярға керек. Шайда мұндай бәхет қызларының бары тек оны сынағына ләгәшек. Бұл ертеге конкурсының тағын үш турында қатнашып, аларда жеңу яулаған қызлар. Бүгін қызлар Вячеслав Зайцев көлмәклерін кие бірнеше мезгілге ғана болса да шатлықлы хистеріне кешір алды. Финалға өтушілер арасында ең кішкене конкурсантқа 14, ең ұлысына 23. Волнительным они настроение находятся. Қызлар қазір зор толқынлану кешіре, шуңа да репетицияларда біршуларны ұныттырға тырышабыз. Финалға санаулы сағаттар қалып бара, ертеге ол кешкі сағат 7-де пирамида көңіл ашу өзегінде ұзашақ. 30 қыз арасынан 10 жеңушіні белгілеяшекләр. Руслан Сынджинов, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Әргіз қатқа мен әшілері де оңышылар сізге әм Яңа ғасыр каналында ғана қолығыз. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. В клинике «Медел» уникальное лечение варикоза ног на любой стадии. В клинике «Медел» уникальное лечение варикоза ног на любой стадии. Республиканский конкурс красоты «Мисс Татарстан 2018». Финал 24 января в КРК «Пирамида». Гости конкурса – Вячеслав Зайцев и Тимур Родригес. Билеты на сайте kassir.ru. Для аудитории 12+. Не пропустите распродажа в «Азино Авто». В январе автомобили «Лада» 2017 модельного года с выгодой до 65 тысяч рублей. Успейте обменять свой автомобиль на новую «Лада». «Азино Авто». Минская, 1. Коррекция зрения от 15 тысяч рублей за один глаз. Клиника «Кузляр». Сдан в эксплуатацию административный корпус. Четвертый этаж выделен под общежитие для работников Казанского химического завода. 1600 сотрудников «Казаньоргсинтеза» получили квартиры в новом жилом комплексе. «Казаньоргсинтез» – 60 лет лидерства. Внимание! Финальная распродажа! Только до 28 января успейте купить «Алма» 0,1 по цене прошлого года в аптеках «Вита» и «Вита-экспресс». Спешите! Дешевле уже не будет!
Белка Борнер сені сотырға жина. Бортик хазір шешкі тун 40 мін сумнан, мутон тун 9 мін сумнан боштап. Сізнің туныңыз болашақ. Белка, Татарстан жиде. Ғабдулла Кариев есіміндегі Татар дәулет еш тамашашы театры тезден сізнің ішін яңа бина ішіклерін ашып жібере. Әкиет башлана. Ришат Тахватуллин, яңа концерт программасы 5 февраль Чистай, 8 Петрач, 9 Болық Бестесі, 10-сы Умбре Тіреші, 13-сы Шығырдан, 14-сы Урмай, 17-сы Урысу, 18-сы Кондра, 20-сы Магнитогорск, 22-сы 23-сы Ушалы, 24-сы Аскарова, 28-сы февраль 1-ші март Октябрьский, 2-ші 3-ші март Туймазы. Олты плюс. Болгар радиосы тәқдим итә. Уйланырға, йылмайырға, бирге, ушылып жырларға мәжбүр иткән төрле елларның популяр жырлары һәм җырчылары Болгар радиосы хитлары концертында. 17 февраль. Пирамида. Калма, тизрәк билетын алып куй. Үзебезнең Мишар егете Фирдус Тямаев концертлары. Эзләп йөрмә, ясып куй. 26 гыйнвар Саратов, 27 Пенза, 28 Дмитровград. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Һава торышының иганәчесе җыелмалы җиһаз җитештерүче Daniel Meister компаниясе. Гыйнвар аенда гына ош бүлмәсе белән шкаф купага 20%-лы ташлама бүләк итә. Daniel Meister. Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көне көнчыгышта. Бүгелмә боулы ознахайда кар көтелә. Температура 10 градус суык. Төньякүн шығышта Түбән Кама, Октаны Шулабуғада болотлы һәм карлы, урны белән көчле кар булу ихтимал, температура 9 градус суык. Төньякта Минзәлә, Гәрҗе Менделеевскийда болотлы һава көтелә. Шулай ук кар явачак, температура 9 градус суык. Төньякүн батышта Орша, Кукмара, Болташта кар көтелә, 10 градус. Көньякүн батышта Болгар, Бошы, Пәрәледә шулай ук карлы, температура 8 градус суык. Үзәктә Чистай, Нурлатов, Субайда кар булу ихтимал, температура 10 градус суык. Олдак, нәрдә бұрау суыта, жылыра кенегіз. Башқалабыз қозанда бұлытлы һәм қорлы. Температура 8 градустан 10 градусқа қадар салқын. Күне күн шығыштан ұрташа тізілікті жел. Атмосфера басымы Түркіміш бағанасының 764 мм шкелді. Қауының шығыштырмаша дымылығы 88%. Жерінің магнит қаратыныш. Әлігі сағат кәміне шулар, сізіні қуатырышы білен әлбені шығап бұтаныштырды. Олдак, нігіз яқшы хәм көңілі өтсін. Сау болығыз.